Биыл Астана күні кең көлемде атап өтілді. 70-тен астам шараны дайындауға және өткізуге 20 мыңнан астам адам жұмылдырылды. Нәтижесінде қала тұрғындары мен қонақтары ұмытылмастай мерекелік шаралардың куәсі болды. Елордасы Астананың 16 жылдығы соңғы бір аптада сән салтанатымен кеңінен аталып өтілді. Осы уақыт аралығында 30 алаңда 70-ке жуық мерекелік шаралар өтті. Оларды ұйымдастыруға 900 мыңнан астам адам атсалысқан болатын. Тек концерттік бағдарламаларға 3 мыңға жуық қазақстандық және шетелдік әртістер қатысты. Шілденің 5 мен 6 күндері ұйымдастырылған концерттерге 16 мыңнан астам билет сатылған екен. Мерекені ұйымдастырғандар мақсаты биылғы шараны бұрынғыдан ерекше етіп өткізу болды. Сондықтан ондаған шаралардың басым бөлігін ашық алаңдарда өткізу ұйғарылды. Осылайша 16 тақырыпқа бөлінген отбасылық шуақты қала фестивалі 700-ге жуық астаналықтар мен қала қонақтарының назарына ұсынылды. Астананың туған күніне жасалған сыйлықтарда есеп жоқ. Республика өңірлері мен қала басшылығы осы күндері елорданы көркейтуге бар күшін салды. Мәселен, тұрғын үй аулаларында балаларға алаңқайлар, ал үлкендерге тренажерлар орналастырылды. Сондай-ақ жаңадан 2 мектеп пен 2 балабақшаның есігі айқара ашылды. 1,5 келушіге шақталған үлкен мешіт пен кеңдігі жағынан Орталық Азияда баламасы жоқ ұлттық мұражай Астананың төрінде орын алды. Мұндағы тарихи мәдени жәдігерлерді Астана тұрғындары мен қонақтары шілденің 3 мен 6 аралығында тегін тамашалауға мүмкіндік алды. Шынымды айтсам, бүгін Астанада мынадай алып, сәулетті заманауи музейдің ашылғанына өзімді кәдімгі бақыт адамдай сезініп тұрмын. Музей енді жалпақ жұртқа елдің ұлттық құндылықтарын паш ететін болады. Бұл ел басында отырған азаматтардың өз елінің мәдениеті мен тарихына қалай көңіл бөлетінін көрсетеді. Әрине, біздің Третьяков музей мен арада мәдени байланыс жанданатын болса, онда біз өзара бірлесіп осы музей ішінде арнайы жобаларды жасайтын боламыз. Елорданың зәулім сәулеттерінің саны тағы 2 қонақ үймен толықты. Дүниежүзіне белгілі Хилтон және Мэриот мейманханалары Есілді бойлай бой көтерді. Мереке қарсаңында сондай-ақ Орталық Азиядағы жалғыз жоғары әскери оқу орны стратегиялық және жедел тактикалық басқару буындары үшін әскери кадрлар дайындайтын ұлттық қорғаныс университетінің жаңа ғимараты ашылды. Нысанның жалпы ауданы 108 мың шаршы метрге жуықтайды. Ал мына шар іспеттес ғимарат Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Елбасы кітапханасы. Мұнда мемлекет басшысының бастамалары мен ойларынан жинақталған 500 экспонат қойылған. Келушілерге ыңғайлы болу үшін осындай арнайы роботты пайдаланған жөн деп санадық. Өйткені біздің қолымызда бүкіл ақпарат болады, тіпті қажет болса ғаламторға кіруге де мүмкіндік бар. Сондықтан келген адамға толық ақпарат беруге барлық мүмкіндік жасалған. Әрине, Астананың туған күні көздің жауын алған мерекелік от шашусыз өтпеді. Биылғы от шашу қаланың бірден 3 нүктесінен берілді. Олар Хан Шатыр орталығы, Отан қорғаушылар алаңы және Есіл жағалауы. Мұнда барлығы 5000 пиротехникадан 20 минут ішінде жүздеген от шашу көгаспанның көркін келтірді. Бұл сауықты әзірлеу үшін 20-ға жуық кәсіби маман жұмылдырылған екен. Мөлдір Доспаева, Дәурен Жұрхабаев, Астана.